Қазақстандық біздің отандық өнімдерден қарағанда шет мемлекеттердің жаңағы тауарды өндіру немесе жеткізу болсын, ол бізге тез арада жеткізіледі және тиімді. Нақты өзіміз сұраған, тапсырыс берген тауарлар сол санда, уақытында жеткізіледі. Иә, мерзімінде жеткізіледі. Уақытында мерзімінде жеткізіледі. Және біздің ойымыздан да шығады. Жақсы, енді мынандай, осы шетелдермен үнемі жұмыс істеп жүрсіздер, қандай бір жеңіл өндіркәсіп саласын дамытуға жеңілдіктер, көмек берілген? Байқап көрдіңіз ба? Біздің Қазақстанда ма? Жоқ, осы сырттағы мемлекеттерге. Ерекшеліктеріне ме? Енді үнемі барып, тауар алып кеп, байланыста болғандықтан ол көресіз, көзбен көресіз, санмен жаңағы білесіз бәрін. Қандай мемлекет тарапынан осы кәсіпкерлерге, жеңіл өнеркәсіп саласымен айналысатындарға мүмкіндіктер берілген? Енді менің байқауымша, енді ол мемлекеттер Турция, Қытай мемлекеттер, олар әлемде тәуелсіздіктерін бұрыннан алған, дамыған мемлекеттер болғандықтан, оларда жаңағы мемлекет тарапынан болсын қор, қаражат бөлу деген, білікті мамандардың жұмыс істеуі, және тауарды шығару өндіру үшін цехтарының кең көлемде кең көлемде өндірілгендіктен жасалғандықтан енді оларда жылдамдық шығару жағынан жақсы орын алып тұр деп ойлаймын. Ал енді біздің Қазақстанда осы жақтар ақсап тұрған сияқты. Мемлекет тарапынан көмек болған жағдайда да, мысалы енді бір адам бір істі бастау үшін оның орын алу, мысалы аренда, салық деген сияқты, мамандарға мысалы жалақыны уақытысымен төлеу деген сияқты, енді ол бірден бәрі шешіліп кететін нәрсе емес қой, сондықтан сол жағы бізде ақсап тұрған сияқты. Бізде бір тағы бір мәлімет бар, осы графика, осы санға мән беріп алайық, сосын кейін ары қарай тағы да жалғастырамыз. Жалпы әр елдің өзінің қанша қаржы жұмсайды деген көрсеткіштер болды ғой. Әлемдегі киім өндірісінің жылдық көрсеткішін атасақ, Қытай қанша жылына киім шығарады, Үндістан қанша мың тонна деген сияқты сандар тұр мына жерде. Әлемде Қытай көш бастап тұр. Одан екінші орында Үндістан, Пакистан сияқты елдер кете береді. 19 миллион 709 мың тонна Қытайдың жылдық нарықтағы шығаратын киімі және 48%-мен. Ал Қазақстандыкі бар болғаны 6000 тонна, алғашқы 20-30 тұқымда да үлесіне кірмейді екен. Қалай деп ойлайсыз, біздің шығарған киімдерге қай елдерге экспорттауға болады? Қазақстандық тауар өнім дегенді қай мемлекетке сатуға, олардың қызығушылығын тудыруға болады деп ойлайсыз? Мен ойлаймын, біз ең бірінші өзіміздің Қазақстанның нарығын қамтамасыз етсек, ішкі сұранысты. Өйткені неге біздің жаңа тауарларымыз өтпейді деп жатыр? Сырттан келетін тауарлар көп. Мысалы, ол жағынан да біздің кәсіпкерлерді қолдау үшін үкімет тарапынан мысалы көмек болса, сырттан келетін сол тауарларға бір шектеу болса, оларға тосқауыл болса, сонда біздің өнімдердің олардың шығаратын өніміне бәсекелестігі артар еді. Біздің шығаратын өнімдердің өйткені сапа жағынан ешқандай кем емес, бірақ баға жағынан бола ма, басқа жағынан ба, олардың не келуі ыңғайлы. Өйткені мына арайлым қарындасымда айтып отыр ғой, бұл кісілерге өйткені анаяқтан арзандау алып мына жерден сатқан ыңғайлы. Мысалы бізде мына жерде ойлаймын, өзіміздің ішімізде бір бірімізге бет бұрыс жасауымыз керек сияқты. Коттон деген компаниялар болса, неге біз сияқты өнім шығарып жатқан кісілермен тікелей байланысқа шықпайды? Неге бізге бірлесіп жұмыс істесек, неге біздің өнімдерімізді сатпасқа? Сонда біз өзіміздің ішімізде, еліміздің ішімізде бір-бірімізге осындай қоян-қолтық жұмыс істеп көмектесіп. Жақсы, онда өзге сізге бір сұрақ қойсам, фабрикаларға қарап отырсақ, өзіңіз айтып отырсыз, көбінде бір салаға бағытталған жаңағы ар жағында тендер ұтып алу арқылы, дайын ақшаны алу арқылы киім тігу деген бір жоспар тұратын сияқты. Осындай тек қана бір арнайы салаларға киім тігумен шектелгендіктен, сәндік мына қоғамды зерттеу арқылы алдағы уақытта қандай киімді жіберсек нарыққа болады деген бір зерттеулер жоқ болғандықтан осы жеңіл өнеркәсіп саласының ақсауына әсер етіп жатқан жоқ па? Еліміздегі көптеген фабрикалардың басым бөлігі 80%-ға жуығы, тіпті одан да асып кетуі мүмкін, осы тек қана тапсырыс тендерлік бір салаға бағытталған киіммен айналысады екен.
Жоқ, ол енді тапсырысы да орындауымыз керек қой. Оны ол басқа елден келіп, ол біздің мысалы әскери нелердің тапсырыстарын ешкім орындап бермейді. Ол да болу керек. Бірақ біз мына өзіміздің халықты киіндіретін киімдерді, өнімдерді шығарып, нарыққа жеткізу үшін біз мысалы жасыз айтқандай маркетинг жасап сараптама жасаймыз ғой. Қай жерге барсаңыз да Қытайдың киімі, Турцияның киімі, Иранның киімі. Мысалы, көп жерде Қазақстанның өзіміздің өнімді біз мысалы көре алмаймыз. Біз соның бәрін жасаймыз, бірақ қай елдің қандай киімі жақсы болып жатыр, қазіргі сәнге, одан да мысалы солардың несіне қарап біз оны әрлеп, өзіміздің дизайнерлеріміз басқаша бір сәнді не шығарып, соны нарыққа шығарғымыз келеді. Ол бағытта біз әрине жұмыс істеп жатырмыз. Келешекте біз әрине бұл бағытты қолға алғаннан кейін, алдымызға бір мақсат жоспар қойғаннан кейін біз әрине соған жетуге тырысамыз, жетеміз деп сенеміз. Бізде әртүрлі атақты сәнді фабрикалар бар, халық оған қызығады, бірақ бәрі қол жетімді емес. Мүмкін қазақстандық тауар өндірушілердің шығарған тауарының құны жоғары шығар. Қалай ойлайсыздар бұған? Енді әлде өте қатты жоғары деп ойламаймын. Бір жағынан жоғары болуы да мүмкін, өйткені жаңа өзіңіз айтқандай бізде мақта, жүн барлығы болып жатса да, сол маталарды осы киімге арнап шығарып атқан ондай кәсіпорындарымыз аз. Жоқ. Өйткені біз мысалы мынандай жаға жақсы сәнді костюмдер шығару үшін тағы да сол Түркиядан, Ресейден, Индиядан шығаратын киім, өздеріңіз тігіп отырған киімге қажетті матаны, түймесі болсын, жібі болсын, соған қайдан аласыздар? Мысалы Түркиядан аламыз, Ресейден аламыз. Мысалы Қытайдан да аламыз. Бізде анау не болып кеткен ғой, ол Қытайдікі десе, Қытайдың да жақсы заттары бар, жақсы тауарлары да бар. Ол жақтан да аламыз мысалы. Ол егер өзімізде сондай өндіріліп жатса, өзіміздің елдің ішінде маталар шығып жатса, бағасы да бәрі қолайлы. Онда анау шығарылатын өнімде мүмкін бағасы төмендермеді. Қалай ойлайсыз, біздегі мынау фабрикалардағы техника, аппарат, тігін машиналар дейміз, осылардың жағдайы қалай? Жаңартылған ба, заманауи техникамен? Жоқ, әлде ескі баяғыдан? Мен енді ол бүкіл барлық мекемелерді аралап шыққан жоқпын. Мен өз мекемеміз жайында айта аламын. Біз міне 12-ші жылы әкеліп қойдық. Бізде тұрған құрал-жабдықтың барлығы, мысалы Италия, Германия, Россия, Турцияның ең жоғарғы, ең соңғы осы не сапалы өнім шығаратын елдермен жабдықталған біздің мекемеміз. Сондықтан біз сапа жағынан да еш елдің несіне қалыспайтын өнім шығара алатын мүмкіндігіміз бар. Бізге тек жаңағыдай, жаңа өзім айтқандай, сырттан келетін өнімдерге кішкене үкімет жағынан тосқауыл болып, бір біз бәсекелестігімізді арттыратындай бір жағдай жасап жатса, біз өнім шығарып, оны біздің нарықты, ең бірінші өзіміз Қазақстанымыздың, еліміздің нарықтың сұранысын қамтамасыз ету мүмкіндік бар. Қысқаша тоқталып өтіңізші, сырттағы шетелдік фабрикалар мен іштегі отандық фабрикалардың өзара бәсекесінде теңесуіне мүмкіндік бар ма? Сапа жағынан біз мықты тауар шығаруға қауқарымыз жетеді деп айта аласыз ба? Әрине, егер... Жоқ, бұл әзірге әлде мүмкін емес пе сіздіңше? Қазірге енді мүмкін емес деп ойлаймын. Біраз жылдардан кейін мүмкін бәсекелестікке тұруымыз мүмкін. Егер де бағана бастапқыда айтылған жұмыстар жүргізілетін болса, онда мүмкін. Жаңа Өмірбек ағаның айтқанымен де мен қосылам. Мысалы, бізде жаңағы Линский деген сауда жаңа маркасымен шығысқан өзіміздің... Қысқаша тоқтасаңыз, уақытымыздың соңына жақын. Қазақстандық киімдердің матасын бізде Турциядан, ал жіптерін Германиядан алғызамыз. Мысалы, біздің өзімізде де шикізаттың бәрі өзімізде шығып жатыр ғой. Соның өзін дұрыс өндіріп, ары қарай шығарып беретін мамандар бізде жоқ болып жатыр. Мамандар жетіспей жатыр. Жақсы, рахмет. Бізге берілген 40 минут өте шықты. Кәсіпорындардың 80%-дан астамы мемлекеттің тапсырысына бейімделуі, олардың маркетингтік қызметінің әлсіздігі сапаның дамуына кері әсерін тигізуде. Іскерлік белсенділіктің бәсеңдігі, жарнаманың әлсіздігі, тігін тоқыма техникасының 70%-ға дейін тозуы, айналым қаражатының аздығы сынды толып жатқан түйткілдер тұр. Банк несиесінің қымбаттығы да қолбайлау. Есесіне сырттан келетін киім-кешек экспорттан ондаған есе жоғары. Фабрикалардың өндірісі өссе, мал шаруашылығының да артуына әсер ете беріп, жүн терілердің шіріп, аяқ асты ысырап болуы да тыйылар деген оймен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Өмірбек Есмағамбетов,
Қазлекпром Алматы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өндіріс жөніндегі директорының орынбасары Арайлым Қимадлова. Коттон дүкендер желісінің атқарушы директоры. Сонымен қатар Астанадағы студиямыздан инвестициялар және даму министрлігі жеңіл өнеркәсіп басқармасының басшысы Мұхтар Құлтабаев та қатысты. Ортаға ой салған, білген тәжірибелермен бөліскен қос кәсіпкерімізге рахмет дейміз. Кәсіпкерлердің өндірістік қуаты артпайынша елдің қазақстандық тауарға жармайтын анық. Экран алдында келесі аптада кездескенше сау болыңыздар.